жекеменшік оқу орындарының жұмысы қаншалықты тиімді? 25 жылы реформа жасаватыстар, оның нәтижесі неге жоқ? Біз не, соны техник колледж қалдырамыз да, жоғары білім саласында осы көңіл бөліп дамыту орнына сын айта береміз да. Бізде өкінішке орай бүгінгі дейін не кафедра меңгерушісін, не деканды, не ректорды сайламаймыз. Сондықтан бұлай өз ұжымдарына қызмет етпейді де, кім тағайындады соларға қарап отырады. Жоқ, бұған келіспейді. Жекеменшік бір жау сияқты қарайды да.